Бүгінде Ақтөбе өңірі бойынша 642 үміткер ұсынылған, соның тек 70-і ресми тіркелген. Оның 226-сы саяси партиялар атынан, екеуі қоғамдық бірлестіктерден, ал қалған 414-і өзін өзі ұсынған. Қазіргі таңда аймақта 744 сайлау комиссиясы жұмыс істейді. Оның 14-і аумақтық болса, 204-і округтік және 526-сы учаскелік. Бұл туралы түсіндіру жұмыстарын ұйымдастыруға арналған семинарда айтылды. Сондай-ақ сайлау науқанын қаржылық, материалды, техникалық және ақпараттық қамтамасыз ету мәселелері де пысықталды. Әсіресе сайлау учаскелерінде дауыс беруді ұйымдастыру мен өткізу және сайлау заңнамасының талаптарын бұлжытпай орындауға баса назар аударылды. Бүгінгі тренингіміз осында үгіт насихат жұмыстарын қалай жүргізу керек, саяси партиялар не істеу керек, кандидаттар не істеу керек, қандай бұлардың құқықтары бар, кәдімгідей күн тәртібіндегі тұрған мәселеміз осы.